Көркеміңіз адамды басқа жаратылыстардан ерекшелеп тұратын қасиет. Әсіресе бұл қасиет мұсылман адамның бойынан табылу керек болған нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көркеміңіздің маңыздылығы жайында былай деп айтады бір хадисінде. Ана заиму би байтин фи рабдил джаннати лиман тарака аль-мираа ва ин кана мухиккан. Мен өзінікі дұрыс бола тұра, өзі ақиқат жолда бола тұра, талас бірумен таласуды тасайтын болса, сол адамға жәннаттың шетінен төменгі жағынан үйдің берілуіне кепілдік етемін дейді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Пайғамбарымыз өзі кепіл болып отыр. Хадис жағасы айтады: "Уби байтин фи васатил джаннати лиман тарака аль-казиба ва ин кана мазихан" дейді. Ал әзілдеп болса да біреулерге өтірік айтудан тыйылатын болса қандай да бір адам, онда мен ол адамның жәннаттың ортасынан үй берілуіне кепілдік етемін дейді. Сонымен қатар пайғамбарымыз хадисін жалғастырып айтады, осы біздің тақырыбымызға арқау болып отырған: "Уби байтин фи а'ляль джаннати лиман хасуна хулуку" дейді. Ал жәннаттың төрінен үйдің берілуіне кепілдік етемін дейді. Кімге? Пайғамбарымыз айтып отыр: кімнің мінезі көркем болса дейді. Қараңызшы, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзі жәннатта былай айтқанда төрінен үйдің берілетініне, сарайдың берілетініне кепілдік етіп отыр. Басқа бір хадисінде айтады пайғамбарымыз: ва инна мин ахабикум илайя ва ақробикум минни мәжлисан яумал қияма ахасинакум ахлақун" дейді. Ақиқатында маған ең сүйкімділерің және де маған қияметте ең жақын болатындарың ол мінезі көркем болғандарың дейді пайғамбарымыз. Және де сол хадисті жалғасы айтады: "Ва инна абғадакум илайя ва абъадакум минни яумал қияма ас-сарсаруна вал муташаддиқуна вал мутафайхиқун" дейді. Ал ақиқатында маған жек көрішті болатындарың, сонымен қатар менен қияметте алыс болатындарың дейді, ол көп сөйлейтіндерің дейді, мылжыңдарың дейді. Қазақта сөз бар ғой, бәдік дей ма, сондай сөйлей береді әйтеуір аузына келгенді. Сонымен қатар муташаддиқун, андай сөйлеп аузы сөзден босамайды да, сөйлей береді, өзін мақтанып көрсеткісі келеді адамдарға. Ал мутафайхиқун деген, яғни тәкаппарланып, өзін басқалардың алдында жоғары сезініп, иә, адамдарға тіл тигізіп сөйлеп жүретін, балағаттап жүретін адамды айтады екен да. Міне сондықтан да баршамыз Аллаһ тағала көркем мінезді құлдардың қатарынан қылсын. Алла разылығы үшін көркем мінезді болуға тырысайық. Мысалы, бір адам жұмысы үшін, карьерасы үшін көркем мінезді болуға тырысады. Ал біз неге жәннаттың төрінен берілетін үй үшін, неге біз Алланың разылығы үшін, неге біз көркем мінезді болмасқа? Ең лайықты нәрсе сол ғой. Мысалы қарасаңыз, жұмыс үшін, карьерасы үшін адамдар шыны керек көркем мінезді отырсады ғой. Мысалы бір жерге барып, бір затын өтіп жіберуге тырысса сізге ой, ас үстіңізге түседі кәдімгі. Кеңіз отырыңыз, сізге кофе берейін ба, жоқ шай берейін ба, сіз байқамай оның үстіне төгіп алсаңыз бірдеңені, ой, ештеңе етпейді бұл деген, түк емес қой деген сияқты, өзінің мақсатына жету үшін, яғни өзінің затын сатып жіберу үшін, немесе сізді алдап жіберу үшін, сізден бір нәрсе пайдаланып қалу үшін мейлінше көркем мінезді болуға тырысады. Ал біз неге Алла разылығы үшін, ертең жәннат үшін көркем мінезді болмасқа?